Жұлдыз Ақболат, СММ маманы. Бүгін мен сіздермен өзіңнің өніміңді, өзіңнің слоганды, өзіңнің тауарын сатуға байланысты алғашқы техникалар, және өзіңіздің жасауы керек, қарапайым тілде айтылатын техникаларды үйрететін боламын. Сіздермен осы сабақ барысында өзіңнің жаңағы тауарларды сатамай жүргендер болса, өте пайдалы сабақ болады. Жалпы, өз салаңда әлеуметтік желі арқылы продажа жасаудың техникалары. Әлеуметтік желі деген бұл жерде мен көбінесе фокусты Инстаграмға бөлемін, сонымен қатар Ютубқа да и Телеграм каналға да беремін. Өйткені Ютубта бір жақсы көрсетілген видеоны жақсы көретін болса, Телеграмда адамдар көбінесе оқиды. Яғни ол жерде үлкен текст жаза аласың, ал Инстаграмда сен барлығын пайдаланасың, и жаза аласың, и оқи аласың, көрсете аласың, и стористе өміріңді көрсетесің, и керек болса тікелей эфирге шығасың деген сияқты. Сондықтан мен берген техникаларды сіз қай каналда болсын, яғни Telegram, WhatsApp, Instagram деген сияқты бәрінде пайдалануға болатын техникалар. Жалпы, әлеуметтік желіде Instagram-да көбісі ойлайды, сататын жер только Stories деп. Я келісем, что Stories-те продажа өте жоғары болады. Бірақ одан басқа да Instagram-ның сататын құралдары бар. Постпен сатуға болады, тікелей эфирмен сатуға болады. Highlights, яғни актуальный деген бар. Керек болса Google-дан қарасаңыздар да болады, кішкене ұғым түсініксіз болатын болса. Вот актуальный қойған сіздің информацияларыңызды сататын кездері бар. Сонымен қатар шапка, яғни сіздің қазір Инстаграмыңыздағы сіз туралы ақпарат берілген жер именно сататын нәрсе. Өйткені Инстаграмға әлеуметтік желіге сіздің парақшаңызға кірген адам бар болған 3 секунд құртады, сіздің аккаунтыңызды қарап, жазыламын не ба, жазылмаймын деген ойға. Ал шапкаңыз өте өтімді болатын болса, онда адамдар скорее всего жазылады. Сонымен қатар директ. Негізі стористе, постта, тікелей эфирде все время затымды ал, вот өнімді ал, курсымды ал деген сияқты нәрсе болмас үшін біз директпен сөйлесіп те жаңа курс адамға өзінің өнімін сатудың жолдары да бар. Переписка арқылы сату, сондықтан директ сату құралы тоже. Бұл Инстаграмда. Енді өзіңіз қараңыз, сіз осы сату құралдарын қайсысын именно көбірек пайдаланып жүрсіз, соны өзі түртіп алсаңыз болады. Келесі Телеграм. Телеграмда арнайы канал ашып, сол жаққа өзің туралы информация, курсың туралы информация, сен курсынан келген отзывтар болсын, барлығын салып қойып сатуға болады. Сонымен қатар каналдың ішінде кружок дегені бар именно. Вот адамдар неге екен белгісіз, обычно жіберген видеодан көрі именно кружокты жақсы көреді, көргенді. И сол жерде сөздерді до конца тыңдап оқиды екен видеоны именно. WhatsApp-та жеке переписка, чатта сонымен қатар статуста көп сатуға болады. Ал YouTube-та тақырыбы өтімді сабақтар арқылы сатуға болады. Мысалы, YouTube-та көптеген видео бар, бірақ сіздің видеоның арасында именно сіздің видеоңызды көрсететін ол тақырыбы. Мысалы, допустим, айына 300 мың теңге табудың 2 жолы деп айтсаң, ең өтімді сол видео өте жақсы қаралып көп болады. Өткен адамдар всего лишь 2 жолы бар екен, давайте көре салайын деп көретін адамдар өте көп болады. Сондықтан YouTube-қа видео салсаңыз, желательно тақырыбына қатты мән беріңіздер. Жалпы қазір мен беретін техниканы сіз әлеуметтік желінің барлық каналдарында қолдана аласыз, еркін қолдана аласыз. Бірінші техника – бұл өнім характеристикасы. Көбіміз осы жерге келген кезде кішкене десіп қаламыз, қиналып қаламыз. Потому что сіздің мысалы, менің обычный врач болсам, мысалы ретінде, өзімнің керемет курсым болса, иммунитет көтеруге байланысты. Мен өзім өнімді түсіндіріп берсем характеристикасын, что басқа курстардан қандай айырмашылығы бар, менің қандай ерекшелігім бар эксперт ретінде. Болмаса сонымен қатар менің ұйымына курсым қандай проблема шешеді деген сияқты сұрақтарға жауап бере алатын болсам, онда менің өнімімнің продажасы жоғарылайды. Көбісі осылай қысылып, өзінің өнім несін характеристикасын түсіндіріп бере алмайды. Сондықтан сіздерге егер қолыңызда өніміңіз болатын болса, тауарыңыз болатын болса, дәл қазір отырыңызда сіздің өніміңізді не үшін алу керек адамдар 20 себеп жазып тастаңыздар. 20 себеп, потому что менің өнімде четко техникалары бар, потому что менің өнімнің бағасы рынктан төмен, потому что менің өнімім уақытты экономдайды деген сияқты, сіздің өніміңіз не үшін алу керек, соған 20 себеп жазыңыз. Яғни өзіңізді ақтап алатын. Сонымен қатар, адамдар сіздің өніміңізді алады, алғыс келеді. Мысалы, адамдардың ішінде бар, я? Сұраңыздар. Допустим, мысалы, мен врач болатын болсам, аудиторияма мен анық сұрақ қоятын едім. Сіздер не үшін менің курсымды алғаныңыз келеді? Мысалы, көбіңізде бар, я? Клиенттер алам дейді, бірақ жоқ болып кетеді көбінесе. И олардың негізгі мақсаты не, содан біліп аласыз, айтады біреу. Потому что ішінде информация маған ұнайды. Потому что сіздің курсыңыз уақыты прям өте аз, четко берілген. Потому что сіздің курсыңыз байқаған кезде бағасы төмен деген сияқты, әр адам өзінің бөлін беріп қояды. Яғни өзінің не үшін алғыс келгенін білдіріп қояды. И сіз сол адамға сол жауабына қарап сындыра алсаңыз болады. Бұл екінші тапсырма сіздерге. Келесі екінші техника целевая аудитория анықтау. Яғни ЦА деген мақсатты аудитория қазақша айтқан кезде, мысалы, өніміңіздің артықшылығын білдіңіз, иә? Сіздің өніміңіз керемет, супер, бірақ енді оны кімге сатасыз именно? Соны білу керексіздер. Көбісі осыны ойлайды, что Инстаграмда менің ойбай 5000 адам бар, оның ішінде стористе 200 адам қарайды, значит 200 адам алады деп ойлайды. Бірақ екі қып продажа болуы мүмкін. Болмаса продажа вообще болмауы мүмкін. Бірақ өткені сол жерде сенің өзіңнің мақсатты аудиторияны білмегенің себебі. Мысалы, сіз торт пісіресіз, сіздің тортыңызды алатын аудитория, мысалы, 18 бен 35 жас аралығындағы әйелдер, в основном әйелдер.
ер кісілер алуы мүмкін, бірақ өте редкіс деген сөз. И сіз енді осы аралықтағы қыздар и келіншектер. Ине, отбасылы, отбасы жоқ, үйленген, үйленбеген, баласы бар, баласы жоқ, студент болмаса жұмыс жасайтын деп бөліп тастайсыз аудиторияңызды өзіңіздің. И потом былай жасайсыз. Допустим, күйеуге шыққан әйелдердің бойы қандай? Мысалы, жақында годовщина болады, енесінің туған күні болады, болмаса баласының туған күні болады, соған торт алу керек болады. И сіз соған байланысты енді аудиторияңызға өзіңіздің байқа ойыңызды ұсынасыз. Допустим, жақында сенде годовщина ма? Давай маған тортқа заказ бер деген сияқты нәрсе болатын болса, уже жақында годовщинасы болайын деп жүрген әйелдер ойлана бастайды. А, бізде келе жатыр екен ғой. Торт алу керек екен деген сияқты ой пайда болады. Егер баласы болатын болса, аудиторияңыздың ол бойлы баласы любой әйелдің, сіз жасасаңыз болады. Жақында балаңның туған күні келе жатыр, ал сен оған ерекше қылып сыйлық жасаған келеді. Именной прям торт жасаған келеді, Әбілмансұр, екі жас деген сияқты. Ана оны жасай алмайсың өзің бірақ. Давай маған кел. Мен саған бір-ақ күнде жасап беремін тортты. Еще килограмм осындай теңгеден рынокта өте жақсы баға, еще ішінде натуральный состав деп айтып берсең, и мына баласы бар адамдар ойлана бастайды. Мен де балама ерекше торт қачу, ал мен оны пісіре алмаймын. Знаешь, заказ беремін деп ойлайды. Сондықтан өзің мақсатты аудиторияң именно сені кім алады, и сол адам бөлін жазсаң, каждый адамның бөлі. Мысалы, допустим, жаңағы жұмыстар жасайтын қыз-келіншектердің бөлі, ол өзінің сымбатын әдемі ұстау деген сияқты, иә? Сіз оларға спокойно папа-торт ұсына аласыз. Допустим, мысалы, сен студентсің, сен торт жеуге келген кезде қорқасың, иә, семіріп кетемін деген сияқты. Маған келсең, сен ойламасаң да болады. Потому что менің торттарым семіртпейді деп айтсаң, ол любой студенттің бөлі. Прям арық фигурасын ұстап қалу деген сияқты. Вот енді тапсырма осыған байланысты. Өзіңіздің мақсатты аудиторияңыз жазыңыз. И мына кімдер? Ерлер, әйелдер, кәсіпкерлер, бизнесі барлар, жоқтар деген сияқты. И каждың бөлін жазыңыз. И сол бөліге тиіп тұрып реклама жасасаңыз өзіңіздің сторисіңізде, онда именно сондай адамдар сіздің өніміңізді прям жүгіріп келіп алатын болады. Потому что бөліне тиіп тұрсыз ғой сол кісінің. Үшінші техника. Бұл возражение жабу. Возражение дегеніміз ол қарсылық, иә? Саған, мысалы, допустим, келет, 10 адам келет, бірақ почему-то келген адамдар әртүрлі сылтау болады. Біреу айтады, ойланамын дейді. Біреу күйеуінен сұрайын дейді. Біреу болмаса жаңағы ақшам жоқ дейді. Біреу қымбат дейді. Бұның барлығы қарсылық. Қарсылықты жауып, продажа жасауға болады. Қараңызшы, егер адамда ақша жоқ болатын болса, ол сіздің өніміңізді сұрамайды. Ол біледі, что сіздің өніміңіз бесплатный емес екенін. Сұрап тұрса, значит, ішінде алатын ой бар. Иә, ақшасы жоқ болуы мүмкін қалтасында, бірақ ішінде екінші вариант бар ода. Күйеуімнен сұраймын деген. Болмаса маман оны сұрай салам. Бірақ сондай адамға сата алмайтын болсаңыз, олар кетіп қалады. Ал сатсаңыз, олар каким-то образом ақша тапсаған келеді. Сондай уақытта сіздің айтқан кезде, келіп тұрған клиенттің өзіңіз айтқан кезде өніміңізге деген қарсылығын жауап білуіңіз керексіз. Егер клиент ойланамын дейтін болса, сіз одан сұраңыз, қанша уақыт ойланасың? Давай мен саған ертең жазайын, сағат 12-де. Соған дейін ойлануға сізге уақыт берейін. Деп ровно 12-де сол клиентке жазыңыз. Қалайсыз, Жұлдыз ханым, ойланып болдыңыз ба? Қалайсыз, мен тортымды алатын болдыңыз ба жазсаң, көп клиент ұялады. Потому что сен уақыт бердің оған, ол ойланды, жоқ деп айтуға ұялады көбісі. И, конечно, өнімді керек етіп тұрғаннан кейін ол кісі сізге отказ бере алмайды. Мысалы, күйеуінен сұрайын дейтін болса, егер онда айтыңыз, так, давайте күйеуіңізбен мен сөйлесейін. Мен түсіндіріп берейін ол кісіге. Может, түсіндіре алмайтын шығарсыз, курс туралы деген сияқты. Өзіңіз күйеуінің номерін алсаңыздар болады. Осындай кезде білініп қалады, что әйел шынымен күйеуінен сұрайын деп тұр ма, сұрайын деп тұрған жоқ па. Өйткені күйеуінің номерін берсе, значит, ол әйел көніп тұр, только күйеуін көндіру қалды сіздің проблемаңыз. Ал егер күйеуінің номерін бермейтін болса, значит, проблема ол әйелдің өзінде. Ол просто сылтауы, күйеуімнен сұрайын деген нәрсе. Төртінші техника, хозяин техникасы. Бұл жерде клиентпен сөйлескен кезде клиент как будто сіздің затыңызды алған сияқты сөйлесу. Допустим, осы техниканы көбінесе автосалондар пайдаланады. Тест драйв жасайды, иә? Машина айдап көрсеңіз болады дейді. Ана машинаға отырғаннан кейін сен сол машинаның ішіндегі энергияны сезінесің, прям айдап как будто өз машинаң сияқты сезінесің, и ана машинаны скорее всего алуға тырысасың каким-то образом. Сонымен қатар духилар, иә? Мысалы, адамдар қымбат, мысалы, бір духи 60 теңге тұру мүмкін, бірақ оны клиент алмауы мүмкін, ойлануы мүмкін деген сияқты. Сен оған пробник берсең, давай мынаны көр, потом мен сен ертең хабарласамын дейтін болсаң, ол адам иісін сезінеді, қалайды, иә, сол именно сол иісті өзіне ұнайды деген сияқты, и алғыс келеді. Вот тура сол сияқты. Егер курсыңыз болатын болса, курсыңыздың алғашқы 3 күнін бесплатно қойсаңыз болады. И потом айтасыз, давай сен менің курсыма қатысуға ойланып тұрсаң, мен алғашқы 3 күнге қатысшы. Үш күннің ішінде сен спокойно дальше қатысу, қасбегерден шешім қабылдайсың өзің. Деп сол үш күннің ішінде курсыңды максимально күшті өткізуге тырысасың. И, конечно, клиенттердің көбісі қалады көбінесе ондай курстарда. Сондықтан клиентпен сөйлескен кезде сенің өніміңді уже алып қойған сияқты бір сезімде болуға итермелеу керек. Торт пісіретін болсаңыз, мысалы, бесплатно бер деп айта алмаймын, бірақ жаңағы клиентке айтсаңыз болады. Давай сен менен қазір 3 капкейк ал, 3 капкейк всего лишь 1000 теңге. И капкейкті көргеннен кейін дәмін сен басқа тортты алғың келмей қалады. Деген сияқты клиентке дәмін сезінуге мүмкіндік беру. Келесісі тарих. Бұл ең өтімді техника.
именно осы техниканы пайдалансаңыздар, но көбінесе продажа прям непременно болады. Өткені көбіс тарих айтуға келген кезде қиналып қалады. Сөзіміздің тіл байлығы жетпей қалады деген сияқты. Өніміңіздің пайда болу тарихын қызық етіп айтып беру. Допустим, күнде купи-купи дегеннен көрі өзің өнімің туралы айт. Допустим, мысалы, менің курсым бар ма? Вот балаларды айтқан кезде иммунитетін көтеруге байланысты. Мен айтсам болады. Достар, білесіздер ма? Менің де анамын, менің де балам бар. Менің балам каждый садикке барған сайын ауырып келе береді. И бір күні айттым, что стоп. Болмайды мынау, каждый апта сайын ауыра беру, маған да қиын, балама да қиын. И баламның иммунитетіме жұмыс жасауға кірістім. Иммунитетпен жұмыс жасаған кезде біздің еліміздегі медицинаның қаншалықты ондай төмен екенін түсіндім. И өзіме как врач ретінде, врач болғандықтан кәдімгі баланың иммунитетіне қатты ондай еңбек салуға тырыстым. Әртүрлі витаминдерді пайдаланып көрдім. Вот осыған сәйкес мен түсіндім, что именно осында иммунитет көтеретін сабақ бүкіл қазақ әйелдері білу керектігін. Өйткені каждыйда бала бар, каждыйда иммунитет сама собой төмен бәрінде, и каждый иммунитет көтеру керек. Соған байланысты мен осында иммунитет деген курсым шықты деп айтсаң, анау именно баласы бар әйелдерге прям қатты жүгіретеді сол нәрсе. И сенің курсыңа жүгіреді. И ойлайды да ол адам. Так мен осы курсты алсам, значит, менің балам дальше ауырмайтын болады. Ну, естественно, курста ақпаратты пайдаланса ауырмайтын болады. И сен айтқан кезде біраз адамның бойын шешіп бересің, просто тарихыңды айту арқылы. Сондықтан өзіңнің өніміңді жалпы шығу тарихын айтып берсең болады. Торт пісіресің ба? Айтып бер. Иә, рынокта торт пісіретін адамдар өте көп, бірақ мен қаладым именно халал тортты. Именно натуральный составпен. Потому что магазинде торттарды білмейсің составында. Желатин бар шығар может, иә? Ол халал екен білмейсің. И оны айта салады көбісі. Иә, халал деп айта салады. Бірақ өзің тамағың адал болғанын қаласаң, онда өзің байтқан кезде істеп көруің де керек. Соған байланысты мен осындай курс жасап шығардым. Халал торт пісіру марафоны деген сияқты примерно. Өзіңнің өніміңнің шығу тарихын айт, и сенің қандай бөлініп шешкенін айт, и все, клиент сенікі, скорее всего. Алтыншы техника – авторитет техникасы. Авторитет техникасы именно жаңағы эксперттің авторитеттігі. Допустим, мен торт пісіретін ханыммын, бірақ мен тортым керемет болуы мүмкін, бірақ адамдар менің именно жаңағы торт пісіретін адамның кім екенін білмесе, тоже алмайтын вероятность өте жоғары. Мысалы, мен айтам, мен торт пісіремін, керемет пісіремін, и мен осы салада осыншалықты авторитетім бар. Мысалы, мен осы салада жүргеніме 3 жыл болды. Мен 3 жыл болды торт пісіріп жүргеніме. 3 жылда маған 3000 клиент келген. 3000 клиенттің барлығы довольна. Маған бір келген клиенттерім қайта-қайта келеді. Деген сияқты, именно эксперт кім, автор кім, осы курстың авторы, иә, торт пісіретін адам кім, вот сол адамның өзінің авторитетін жеткізіп отыру керек. Көбісі бұл техниканы пайдалануға ұялады, потому что ойлайды, что мақтаныш деп. Егер сен мақтануға тұрарлық болсаң, пожалуйста, айт. Сен мысалы осы уақытқа дейін 2000 адамға сабақ берсең, мақтан тұрып айт, мен 2000 адамның ұстазымын. 2000 адамның ұстазы болу оңай нәрсе емес. Оның ішінде осыншасы табыс тапты, осыншасы байқан кезде өзіне пайда көрді, қазір осыншасы миллионер деп айтып бер. Бұда тұрған ешқандай мақтаныш деген нәрсе жоқ, айтатын нәрсе болса болды, главное. Келесі техника бұл дефицит техникасы, ең өтімді техника, бүкіл техниканың ішіндегі. Сіздер білетін боласыздар, каждыңыз екі орын қалды, бүгін жазылуға соңғы күн, болмаса осы екі күннен кейін баға көтеріледі деген нәрсенің барлығы дефицит деген тема. И почему-то именно осы техника біздің қазақтар қатты өтеді. Өткені біз қазақтар соңғы күтіп қалған күнді келеміз, біткен уақытта сұраймыз, всегда кешігіп жүреміз, иә? И, конечно, именно осы техника қатты өтеді. Сондықтан өзіңіздің өніміңіз болатын болса, арасын шектеп тұрғаның жөн болады. Өткені, мысалы, мен өзім сондаймын. Менде курс атам, бірақ мен какой-то бір курс алғым келсе ойлаймын. А, анау 25 февральда басталады екен ғой. Сосын көрермін деп ойлаймын, бірақ оны күтемін. 25 февральде уже все, продажа жабық десем, ойланамын, в смысле жабық? Мен енді қатысайын деп жүрмін ғой, пожалуйста, маған бір орын берсе деп жалына бастаймын мен көбінесе. Вот тура сол сияқты, бәрімізде сондай, ішімізде сондай адам бар негізі кешігіп жүретін. Сондықтан егер тортыңыз бола ма, айтсаңыз болады. Достар, мен ертең торт пісіремін. 4 тортқа қазір заказ беріп қойыңыздар. Ну, брондап қойыңыздар. Достар, менің курсымның продажасы 2 күннен кейін жабылады. Достар, менің курсыма 3 орын қалды. Бірақ бір нәрсе бар. Дефицит деген айту деген осы екен деп өтірік айтуға болмайды. Как она есть? 3 орын қалды ма? Айт. 3 орын қалды, давайте асығыңдар. Мысалы, продаж жабылып тұр ма? Айтыңдар. Продаж жабылайын деп жатыр, давайте келіңдер. Курс басталайын деп жатыр уже деп, кәдімгі шырылдап тұрып айту керек болады. Просто кейбіреу осы техниканы андай басқаша ниетпен пайдаланады да, өтірік айта береді деген сияқты. Ондай уақытта бұл техника жұмыс жасамайды, почему-то жасамайды. И ұзаққа бармайды осы техникамен. Сондықтан дефицит техникасын пайдалану прям каждыңыздың өздеріңіздің өнімдеріңізге пайдасын алып келеді. Енді өзіңіздің тапсырма, сіздерге бір тапсырма кішігірім. Сіздің өніміңізде қандай дефицит пайдалануға болады? Допустим, араларыңызда штор сататын кісі бар, иә? Штор болатын болса айтсаңыз болады. Мен осы айға только 10 шторға заказ қабылдаймын. Допустим, торт па? Айтасыздар, мен бір күнде только 2 торт пісіремін. Зато от души пісіремін.
Сондықтан менде мысалы алдағы 10 күнге брон жоқ, уже заказ толып қалған. Давайте 25 февральға орын брондаңыздар. Деп, өзіңіздің өніңізге қалай дефицит жасай аласыз, сол жазып қойыңыздар. Орын шектей алам, уақытын азайта алам, продажа уақытын қысқарта алам деген сияқты жазып қойыңыздар. И соны мейлінше айына 1-2 дефицит қолдансаңыздар болады. Келесі техника, 8-ші сенімділік техникасы. Уверенность. Сіздерде болады ма, что бір өнім сатқан кезде, мысалы, допустим, мен курсым бар, мен бетпе сатып тұрсам. Достар, мен курсымды алыңдар, если что, бағасы 15 мың теңге десем, скорее всего, көп адам алмайды. А что, если мен курсымды айтсам? Достар, менің курсым стоящий курс. Мен оған 100% гарантия беремін, потому что курс сатуға байланысты. Сатуға келген адамдар, именно курсқа келгендер, сатуды білмесе де, именно соңында үйреніп шығады. Оған дәлел, вот мен мынау оқушым, мынау оқушым, мынау оқушым. Мынау келгенде новичок болған, қазір айына 500 мың теңге табады. Но келген кезде декреттегі ана болған, қазір үйде отырып айына 80 мың теңге табады деп айтсам, уже уверенность спикердің. И көбісі осы нәрсені пайдаланбайды, сенімділік деген нәрсені. Егер сіз өзіңіздің өміріңізге уверенный болатын болсаңыз, и оны аудиторға айтып беретін болсаңыз, көбісі тәкаппарлық жатасы тұруы мүмкін, ойына өзінше мақтан кетті ғой, өзінше деген сақты. Жоқ, олай емес. Сенімділік плюс продажа. Өніміңе сенімдісің ба? Мақтан тұрып айт. Айт, мен сенімдімін, менің курсымнан соң сіз айтқан сатуды оп-оңай меңгересіз. Мен сенімдімін, мен тортымнан кейін сіз вообще басқа тортты жегіңіз келмей қалады. Прям осылай уверенно сторисқа айтсаңыз, өзіңіз байқайсыз аудиторияның кері реакциясы. Сенің сенімділігің үшін сен өнім сатылады. Потому что саған сенеді ол аудитория деген сияқты. Бұл 8-ші техника. Кейбіреуінде осы 8 техниканы пайдалансаңыздар, ол сіздерге плюс продажа болады. Мен что сенімдімін, осы жерде отырған адамдардың көбісіне продажа болатыны. Енді сіздерге соңғы кеңес, қазір көбіңізде ой болуы мүмкін. Мен новичокпын ғой. Менде кейс жоқ, айтып беретін. Менде аудиторияға вот мен оқушым, вот мен тортым деп айтатын озып жоқ дейтін болсаңыздар, алғашқы уақытта бесплатно қызмет көрсетіңіздер. Допустим, торт пісіресіз ба? Онда өзіңіздің жақын 10 адамыңызға торт пісіріңіз. Әртүрлі торт. Біреуіне красный барқыт, біреуіне медовый деген сияқты. И бірақ айтыңыз, давай сен ішіне составына ғана төле, кремне, коржигіне. Бар болған 1000 теңге кетеді составына. Мен саған пісіріп беремін, сен маған отзыв жазып бер. Ну, туысқан ретінде емес, как она есть, как клиент ретінде. Деп 10 түрлі торт пісіріп беріңізші. Сіздің ол максимум бір раптаңызды алуы мүмкін, сотта 10 түрлі кеш жинап аласыз. Сол сияқты курсыңыз бола ма мысалы, курсыңызға бесплатно қатыстырып көріңіз. Подружкаңызды қатыстырыңыз, иә? Өзіңіздің негізі туысқаныңызды қатыстырыңыз, бірақ бір шартпен. Сен курсты до конца оқисың, и маған честно отзыв бересің, как клиент ретінде деп. Потому что туысқандарымыз болғаннан кейін біз бесплатно өнім берсек, көбісі оны бағаламайды, оқымайды, пайдаланбайды деген сияқты нәрсе бар, оның үшін менде болатын нәрсе. Сондықтан осындай уақытта кәдімгі осы немен, шартпен, давай мен саған бесплатно беремін курсымды, сен маған отзыв бересің, пайдаланасың деген сияқты өзіңіз кейс жинап алыңыздар. Кейс жинау қатты қиын емес, бірақ именно кейс отзыв, иә, клиенттің отзывы қатты сататын техника деп аталады. Мен сіздерге қазір ең қарапайым, пайдалануға келген кезде ешқандай қиналмайтын техниканы бердім. Бұлар кәдімгі алғашқы бай осындай кішкентай процентті. Осы техниканың енді мынанша түрлері бар. Именно сатуға байланысты. Оның бәрі меңгерген адамда ол сатуға байланысты проблема болмайды. Сіздер уже көріп тұрған боларсыздар, иә? 8 техниканың өзінен қайсысына продажа жасауға болатынын примерно ойлап тұрсыздар уже қазір араларыңызда көбіңіз. И естественно соған байланысты сіздерге мен айтқан кезде ең қарапайым техниканы бердім, что қиналмайтын деген сияқты. Жалпы сатуды бастаған кезде алғашқы сату мамандарының ең атақты дей ма, қалай, танымал қателіктері қандай болады? Жақсы. Бірінші қателік бағаны төмендету. Бәрінде прям қателік. Что ойлайды, мен қазір, допустим, мысалы, менің курсым басқа адамдарда 10 мың теңге тұрады, мен 2 мың теңгеге сатсам, маған адам көбейеді деп ойлайды. Вообще олай емес. 2 мың теңге сатсаңыз, сізден 5-ақ адам алуы мүмкін, даже алмауы да мүмкін. Бұл жерде бағаны төмендетсем, маған көп клиент келеді деген ең үлкен қателігі біріншісі. Екіншісі отказ алуға қорқу. Клиент не дай бог жоқ деп айтатын болса, сатушы сынып қалады сразу. Как будто ол ұсынса, барлығы алу керек сияқты. Конечно, ондай уақыт болады, сіз ұсынсаңыз бәрі алатын уақыт болады. Когда сен техниканы меңгеріп, прям профи болған кезде болады. Мысалы, менің соңғы уақыттары отказ алған емеспін көбінесе. Соған байланысты отказ алуға қорықпаңыздар, наоборот, отказ деген нәрсе күшті жұмсайды. Иә, болады, эгоң сынып қалады. Сен адамдар не үшін алмады деген ой келеді, жылайсың, құлайсың, бір күн, үш күн жүресің, примерно депрессия болып. Бірақ тұрып кетсең, вот сол жерде прям өте удачно болады, дальше сенің действиең. Ал көбісі тұра алмай қалады, отказ алғаннан соң жылап қалады. И анай нәрсе ғой, клиентке бірнәрсе ұсынсаң жоқ деп айтса, уже все, дальше клиентпен сөйлеспейсіз деп кетеді көбісі. Сондықтан екінші қателігі осы. Үшіншісі, табыс таба бастағаннан кейін көп нәтиже шығарады прям барлығы, бірақ көбінің ең үлкен қателігі уже эго қалыптасады. Допустим, курсқа келеді, табыс табады, 300 мың 500 мың теңге табады, и дальше ойлайды, что осы алған білім маған жетеді, дальше маған оқып керек емес.
И басталады, эго басталады. Өткен ақша жүрген жерде эго қалыптасу нормальный нәрсе. Миллион теңге тапқан оқушылар мысалы қазір сөйлесе алмайды, уже сөйлеспейді да көбінесе. Бірақ ондай эгомен ұзақ қаламайсыздар. Вообще ұзақ қаламайсыз, потому что ондай нәрсе мен оқушылардың басына өткен талай до этого. И мен көргем, что именно эгоны қалыптастырған сатушылар ақша тапқаннан кейін, бір максимум бір-екі айдан кейін жоқ. Өткен эгосын бір адам бір күн сындырады қатты, отказ бергеннен кейін. И дальше тоже ұзаққа бара алмайсың. Потом төртіншісі қателік. Бұл дальше үйрену керек емес деп ойлайды. Курс оқиды, бір-екі курс оқиды, и все табыс тауып жатыр, миллион теңге, екі миллион теңге тауып жатыр, и ойлайды, что осы білім маған ұзаққа апарады, прям бес жыл бойы табыс табамын деп. Бірақ когда табыс төмендеп бара жатқан кезде, ол сатушылар сынып қалады. Мен қалайсың, қалай табысым төмендеп бара жатыр? Мен өткен айда миллион теңге таптым ғой, мен курс оқыдым мен деген сияқты, бірақ неге менде продажа болмай жатыр деген сияқты ой болады. Естественно, оған білім жетпейді. Ол оқығысы келмейді и продажа төмендеп. И ондай сатушылар жоқ болып кетеді рынктан көбінесе. Сондықтан все время оқып отыру и осы төрт қателікті кешірмесе басынан супер болады барлығы. Сәлеметсіз бе, менің есім Майя болады. Сатудағы қорқынышты қалай жеңсек болады? Қандай техникалар бар? Сатудан қорқасыз ба? Өзіңіздің өніміңіз бар, иә? Сізге бірінші техника 100 адамға жазыңызшы. Прям 100 адамға жазыңыз, өзің өніңді ұсынып. Естественно, 100-нен 100 отказ келуі мүмкін. Анау бірақ бірінші отказда қорқасың, сөйлесуге жазуға қорқасың, бірақ уже 20 адамға жазғаннан кейін жаза бересің. Отказ алғаннан кейін басында кішкене сынып қаласың, бірақ дальше уже қиын болмайды. И 100 адамға жазып шықшы, 100 адамға жазып шығу өте қиын нәрсе, өзің өнімді ұсынып. Бірақ бәріне отказ аласың, ішіне бір адам келісуі мүмкін. Сотта 100 адамнан кейін кәдімгідей сезінесің, что сенің бойында қорқыныш жоқ. Бұл біріншісі. Екіншісі, қорқыныш қандай ғой? Продажа болмай қалады деген қорқыныш қой. Продажа болмай қалу нормальный нәрсе. Любой адамда продажа болмай қалады, потому что состояниеге байланысты, ол жаңағы сататын адамның өзінің сол жердегі өзінің қабілетіне байланысты деген сияқты, көбісі продажа болмаудан қорқады. И қабылдаңыз, что продажа болмау нормальный нәрсе. Сен кезінде мысалы айына миллион теңге тауып жүрген адамсың, бірақ осы айда сенде 500 ақ мың теңге болып қалса, оған жылап сықтамай просто нормально деп қабылдау керек та, именно қай жерде менде қате кетті, может техникам аз шығар, может үйреніп жатқан шығармын деген сияқты, даже сабақ оқуға тырыссаң, даже тағы да білім алып техниканы үйреніп, онда сенде бойында қорқыныш болмайды. Вот осы екі техника прям өте действенный техника. Өзімнің тура алдында тұрған клиентке және сатып алушыға мен өзіме сендіру үшін қандай сөздерді айтуым қажет, не болмаса не істеуім қажет. Сатудың 9 этапы бар. Сен 9 этапын кәдімгі өтсең, алдыңа келіп тұрған клиент болсын, саған жазып тұрған клиент болсын, любойын сындыруға болады. Прям любойын. Өткені дұрыс информация беру үшін. Давайте мен сізге ең алғашқы екі техникасын айтайын, соның екі этапын айтайын. Сол екен білсеңізде сізге клиентпен сөйлесуге оңай болады. Біріншісі, сенің өнімің туралы презентация. Полностью. Сенің өнімің туралы информация, бірақ ұзақ мұжып отыру емес, четко клиентке айтасың. Так, сенің қандай болың бар? Допустим, айтады, мен торт пісіре алмаймын, да, мысал ретінде. Айтасың, менде осындай рецепттер бар, которые любой новичокты сынды несие алатын, торт пісіруді үйрете алатын. И потом сенің осындай болың шешеді. Яғни сен бір аптаның ішінде торт пісіріп үйреніп кете аласың. Мен оған гарантия бере аламын, потому что мен өзімнің өніміме сенімдімін. Екіншіден, менің өнімім, былай айтқанда, рынокта бағамен салыстыру керексіз. Потому что көбісі ойлайды, что рынокта бағадан төмен болса, жоғары болса сатылмайды деген сияқты. И клиенттер сама солай қарайды. Так, сенің курсың 15 мың теңге, ана Айжан деген біреуде 10 мың теңге. Соған барамын деп ойлайды да көбісі. Сондықтан не үшін сенің курсың 15 мың теңге, оған стоящий ішінде қандай информация бар, и сенің өніміңнің ішінде қандай құндылық бар, мысалы, сен алсаң, мен саған курс беремін, осындай бонус беремін, кері байланыс беремін, саған куратор беремін, плюс еще бір аптаның ішінде саған пайдаланатындай платформа беремін деген сияқты айтып берсең, біріншісі өніміңнің презентациясы. Екіншісі сіздің презентацияңыз. Эксперт ретінде. Мен жаңа айттым негізі оны сізге көрсетіп, сіздің именно, иә, сіздің осы саладағы өзіңіздің опытыңыз, сізге до этого келген клиенттер, новичок болатын болсаңыз жаңада кешін аласыз, айтасыз, вот маған 10 клиент, последний күні келген 10 клиент, 10 клиенттің отзывы, мен оларға өзімнің курсымды оқыталдым. Олар маған сенімді, маған уверенно и маған риза. Деп өзіңіздің эксперт ретінде дәлелдейсіз. И все, екеуін дәлелдесеңіз, дальше сұрақтар болады, возражение болады, ойланамын деген нәрсе болады, оны шеше беруге болады. Бірақ именно осы екі нәрседе өзіңіздің өніміңізге и өзіңізге сенімді болсаңыз, алдыңызда келіп тұрған клиент баса тарта алмайды көбінесе. Стористі қалай толтырса болады? Мысалы мен саламатсыз ба, қазақ елі деп тоқтап қаламын да негізі. Ары қарай қалай салса болады? Және немен қызықты етіп салса болады да негізі? Андай бір кішкене лайфхак айтайыншы сізге. Сіздің сторисіңізді мысалы допустим күніне 50 адам 100 адам көруі мүмкін, иә, экранның артына сізді 50 адам қарап отыр деген сөзді. И өзіңізді ойлаңызшы, сол 50 адамның барлығы достарым, туысқандарым, өзінің жігіттер деген жолдас балдарым деген сияқты. Жігіттердің ортасына келіп,
қалайсыңдар достар деп үндемей қалмайсыз ғой, сөйлесесіз иә, че там қалайсыңдар, не істеп жатсыңдар, қандай жаңалық, вот мен бүгін киім сатып алдым қараңдаршы деген сияқты. Вот өзіңізге мысленно ойлаңыз, экранның аш шетіндегі адамдар барлығы сізді жақсы көреді, сіздің ата-анаңыз отыр ішінде, сіздің достарыңыз, подружкаларыңыз барлығы сізді жақсы көреді, прям ешкім ештеңе айтпайды. И өзіңіздің күнделікті сторисіңізді даже ойласаңыздаршы, что қызықсыз деп жалғастыра беріңіз. Сәлем қазақ елі, қалайсыңдар, мен қазір завтраққа бара жатырмын, вот менің завтрагым, менде қазір екінші кездесу, осы кездесуге барған адам осындай осындай адам, и білесіздер ме, сол адаммен кездескен кезде осындай инсайт алдым. И дальше как будто сен адам сұраған сияқты да, мысалы сұрамаса да жаза беру керек, сала беру керек стористі. Сіз даже ойлайтын шығарсыз, қызық емес деп, бірақ почему то осындай лайфстайл салатын блогерлерде охват нереально көп. Оларды күніне 200 мың адам қарайды просмотрын. Бірақ стористерін көрсең, сол таңертең тұрдым, тамақ іштім, бардым, келдім, жедім, кидім, болды. Андай іліп алатын нәрсе жоқ та, соның өзіне сұраныс көп, ал сіздің сторисіңізде сұраныс болмайды деген нәрсе емес бұл. Сондықтан как будто ажаттағы адам сұрап жатыр мен істеп жатқанымды, туысқандар мені іздеп жатыр деп ойлаңыз да, күнделікті сутрада берші сала беріңіз. Бір күні аудиторияңыздан уже бір екі күннен кейін кері байланыс береді, че там блогер болып кетіпсің ғой деген сияқты. Если сондай аудиториядан кері, иә, сондай адам отзыв келетін болса, значит сіз дұрыс жолдасыз деген сөз, значит сіз көрініп жатырсыз деген сөз оған. Примерно блогер болып кетіпсің ғой деп айтса, значит сенің сторисіңді до конца қарайтын адамдар уже. Осындай нәрсені пайдаланып көрсеңіз болады бастапқы уақытта. Сіздерде аудиториядан сұрақ келуі мүмкін, зачем маған сатуды үйреніп, ол туралы информация толып тұр ютубта, инстаграмда, гугла деген сияқты. Дұрыс ой негізінде, потому что менде осыдан 200 бұрын солай ойлайтынмын. И іздей беретінмін ютубты қопарып деген сияқты, гуглды қопарып деген сияқты, бірақ ол жерде информацияның 90% вода. Сен іліп алатын, мысалы допустим болады, бір курсқа барып 10 техника үйренуге болады. Мысалы сіздер қазір бір сабаққа келіп 8 техника үйрендіңіздер, иә, бірақ ол 8 техниканы сіздер инстаграмды, гуглды, ютубты ақтарып 2 ай 3 ай іздеп тұрып табуыңыз мүмкін сіздер. Енді ойлаңызшы, либо бір сағаттық встреча, бір сағаттық сабақ, либо 3 айлық уақытыңыз. Таңдаңыз, уақыт ыңғай, сізге уақытыңыз бағалы болса, естественно любой адам, өзін сылайтын адам ойланбастан курсқа келеді, потому что курс нәтижесін көріп отыр. Егер өзіңіздің уақытыңызды бағаламасаңыз, сізде уақытыңыз жетерлік болатын болса, басқа біреу сенбейтін болсаңыз, дальше копать етуге болады. Мен білем, копать еткем өзімде. Табуға болады техникаларды, бірақ дайын болыңыз, что көп техникалар, көп берілген информациялар бесполезно. Оны дәрс тексеріп көрсеңіздер де болады. Сондықтан просто ой қалыптастырып көріңіздер, либо бір курс өзгерту мүмкін сізді, либо сіздің жарты жылдық өміріңіз кетіп қалуы мүмкін, бірақ тым өзгермеуі мүмкін. Мен берген информация сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Пайдалы болса бөлісуге ешқандай да қорықпаңыздар. Келесі сабақтарда кездескенше, мен пайдалы болғаныма өте қатты қуаныштымын. Сау болыңыздар.